Selametsizler okçular. Barışanızla hayırlı gün. Bugün İrat Yanal Tengsizlik Dertişi Yeşudi Satoğlu'nun kapsırmalarının önündeyiz. 8. sınıf algebra okuluğu mektep paspası boyunca. Doğulda 15. esep tömendegi tengsizlikterdi şeşiñdir deydi. Şimdi b kvadrat tengsizlik boluptur. Nöldön kichik nemese teñ eken köbeytkichke jiktep aldık. Sosun ara qaray birden nöldörün tabamız. Jeke jeke ar bir jakşan nölge teñ bolu kerek. Sonda bizde x'imiz plus minus 3 yani plus minus 2 çıkadı. Sağ tüzüğünün boyunun osu 4 nüktüğünü belgeleye bulamız. Kişisinin ülkenine qaray. Şimdi kezekte biz tañbalardı anıqtaybız. Sodan bizde teñsizligimiz nöldün kişi nemese teñ bolu kerek. Jäne ar bir nöldörün alada. Sonmen bizde minus aralıktar minus 3 ve minus 2'nin arası yani 2 ve 3'nin arası. Şimdi bu hesapta jaña aynımal engizu arkılı da çıkaruğa bulat. Anday da bir a parametrin x kvadratın oranına koyu arkılı sosun diskriminant benen çıkarıp a'nı tavıp alıp sodan keyin a'nı bastapkı x kvadratın oranına koyu arkılı jeke jeke tübirlerini tavıp aluğa da boladı. Sodan keyin barıp san tüzüğün salıp tañbalarını anıktagandan keyin cevabın jazuğa da boladı. Kelesi endi jaña köbeytkichke jiktewdiñ tağı bir bizde köbeytkichke jiktew barısında endi oñayraq kezdesetuğunu ärine jogarı dereceli müşenin koeffisienti 1'ge teñ bolğan kezde bizge oñayraq bolat. Endi bizge jogarı dereceli müşenin koeffisienti 1'den özgöçe san bolğan kezde nege qaraymız degende jeke jeke sol aldıngı x kvadrat nemese jañında x'tin 4-nji derejesi bolsun ha 2 köbeytkichke jiktep jazıp alamız. Sosun bos müşeni 2 köbeytkichke jiktep jazıp alamız. Bul jerdegi ar bir köbeytkichterdiñ kosuntusunan nemese ayırmasından 1-nji derejeli nemese ortadagı jx'tin koeffisienti 7 degen närse çıkıw kerek. Mende kazir 3 benen 4'tün köbeytindisi 12 bolat da odan x'tin alındagı koeffisient jerde 1 1 men 5'tin köbeytindisi 5 bolat. 12'den 5'ti azайтканда менде 7 чыгады. Энди таңба коюу маселесине келген кезде бул жерде көбөйтүү амалы бизде мынандай жакша менен кетеди. Сондуктан сиздерде азыр 5'тин алдына минус таңба, 3'тин алдына плюс таңба коюлат. Өйткөнү бизде 4 менен 4x менен 3 көбөйтүлгөндө 12x деген нерсе болот. Сол 12x'тин алдында сенде плюс таңба болу керек, сонда гана 7x'тин алдында плюс таңба жазылат. Сонун ары карай нөлдөрүн таба салуу оңой болот көбөйткичке жиктегенден кийин. Ал энди нөлдөрүн таба алгандан кийин сан түзүү, сонун таңбаларын аныктоо, нүктөлөрдү алама жок деген нерсе бар. Сосын жообун жаза салабыз. Энди ошо сыяктуу келеси мына жакта бир эсеп бар экен. Сонун чыгарып көрөйк. Энди биринчи жакша дагы өрнөк түшүнүктүү энди. Бул көп кездешетуган эсептин бири. Кыскача көбөйтүү формуласы боюнча жиктелип кетет. Энди экинчи жакша дагы өрнөктү калай орундайбыз? Бул жерде де жаңагындай 3x жана x кежиктеп алдык. 1 мен 1'дин көбөйтүнүсү арине 1. Энди 1'дин алдында бизде минус таңба тур. Демек бул жерде бирөөнүн алды минус, бир жакша минус, бир жакса плюс болот.
Şimdi kaysı minus kaysı plus bulat dediğimizde cevabı siyakta. Shakespeare'in kubitli tuğun sanının altında yani çoğarğı minus birden altında bizde minus tanbası yazılı gerek. Sonu minin kelesi bastap örnektiğin oranına her bir jekter ileride koyu basıq. Törtüncü tarmakta örnekte alalımız. Şimdi her bir köbeytkişti nölge teñestiru arkılı nöldörünü anıktaymız da. Sан түзүүнүн боюна кичисинен үлкөнүнө карай ирет деп жазып алып сосун таңбаларын белгилейбиз. Энди бизде теңсиздигибиз баштаптан нөлдөн киши деп берилди. Демек бизге минус аралыгы керек. Жана теңсиздигибизде катаандык белги бар. Ар бир нүктөнү алабыз деген сөз. Бизге кереги минус 1 менен 3 бирдин арасы. Тез жакшы менен болот. Келесі 7-ші тапсырмасы. Бұл жерде енді екінші жақшаны көбейткішке жіктеудің керегі жоқ, ол дайын тұрған нәрсе. Бірінші жақшаны көбейткішке жіктейміз. Алдымен екі мына жерге назар аударамыз. Осыны көбейткішке жіктеп алуымыз керек. Енді көбейткішке жіктегенде қалай? 6 қандай сандардың көбейтіндісі болады? 1 мен 2-нің немесе 1 мен 6-ның және 2 мен 3-тің көбейтіндісі болады. Tağı qanday bizde tañba 6-nın alında plus bolıp tur. Demek ekeu de oñsan bolğanda nemese ekeu de teris san bolğan jağdayda tağı osınday nerse çıkadı. Minus 1 men minus 6'dan tağı 6 çıkadı. Minus 2 men minus 3'ten de 6 çıkadı. Endi bizge qaysı kerek degen nerseye kelsek, ar qaysının qosundısı nemese ayırmasını alıp köremiz. Sol jerde mende 5 degen nerse çıkuu kerek endi. 5 bolğanda minus 5 çıkuu kerek. Енді осы жерде бізде минус 5 ең соңғы қатардан шығып тұр. Минус 2, минус 3 4-тің көбейтіндісі мен қосындысы бізге керек. Яғни мына жердегі. Енді осы алғанымыз бойынша біз көбейткішке жіктей саламыз. Минус 2 және минус 3 қоямыз. Енді ары қарай әрбір жақшаны жаңағындай нөлден тауып ала саламыз. Бұдан кейінгі дүниесі енді оңай болатын шығар деп ойлаймын сіздерге. Соныменен 4 сан бизде сан түзүүнүн боюнда кичисинен үлкөнүнө карай тизилет. Сосын таңбалар аныкталат. Энди нүктөлөрдү алабыз ба, алмайбыз ба? Бизде теңдик белги жок, демек эч кандай нүктөнү алмайбыз. Энди мына берилген түрлөндүрүп алган жерибизге минус 3'түн сол жагында не бар? Минус 4 бар. Сону коюп көрөмүз. Бизде не чыгады? А, оң сан чыгат экен. Енді 3 пен 0-дың арасында, минус 3 пен 0-дың арасында не бар? Мысалы, минус 2-ні қойып көріңіздер. Ән жерде минус 4, ән жерден тағы да минус шығады. Минус пен минус плюс болады. Сонда тағы да ана квадрат болғандықтан бәрібірде сізде о жерден плюс шығады. Плюс пен плюс, тағы да плюс бізде. 0 мен 2-нің арасында не бар? 1 бар. Оны қойып көрейік. Ол жерден де бізде 10 сан шығып тұр. Бірді қойғанда екеуінен де теріс сан шығады, алдыңғы екі жақшадан. 2 минус көбейтіліп плюс болып кетеді. Енді үшінші жақшадан қандай сан қойсаң да ол жерде бәрібір де сенде не шықпайды, теріс сан шықпайды. Нөл шығуы мүмкін әрине, нөлді қойған кезде. Бірақ бізде нөлді алуға болмайды деп жазып қойдық. Сосын келесі 2 мен 3-тің арасынан минус шығып тұр. 3'ten үлкен 4'ті қойып көрсек плюс шығады екен. Енді бізге керекті аралығымыз қандай аралық? Плюс аралықтар. Енді қарап отырсаңыздар, осы жерде кейбір жауаптарды жазған кезде кейбір оқушылар минус шексіздіктен 2'ге дейін бәрінде плюс тұр, демек бәрін алуға болады деген сияқты мынандай жауап жазып қоятын жағдай кездеседі бізде. Олай болмайды жауап. Өйткені сізде теңсіздігіңізде теңдік белгі жоқ. Егер де мынандай теңдік белгі болған болса, оны солай жазуға болады, тек тік жақшасы бар күйінде. Бірақ бізде ондай белгі жоқ қой, міне мынандай белгі болып тұр. Жоғарғы теңсіздікке қараңыздар ең алғаш. Демек
Bizde cevap her bir aralık boyunca yazıladı. Ötken her bir nöldürdü biz almayız. Ise. Rasyonal tengsizlik çeşidi en aldı menin anıqtalı oblısı degen nersen anıqtaymız. Sonu belgilep alu kerek biz. Anıqtalı oblısı degen ne? Bizde köbünde iki türlü jağdayda kezdeseydi, biri bölçek örnekte, ikincisi tübir astında örnektörde kezdeseydi. Bölçektin bölümü nölge teng bolmaydı degen ereje var. Sol boyunca bölçektin bölümünde turan örnekte nölge teng bolmaydığını anıqtaymız. Kay kezde nölge teng bolmaydı. Teng bolmau kerek degen nersen. Yani bizdeki bölçögümüzdeki x'lerin mәні minus 1'ге және 3'ке тең болмау керек екен. Сонымен ары қарай теңсіздіктің оң жағында көрнекті сол жағына минус таңбасымен шығарып алдық та теңсіздіктің оң жағын 0'ге қалдырдық. Енді ары қарай ортақ бөлімге келтіру. Енді бұл жерде мына келесі жағдай қайдан келді десеңіздер, қазір мінекей төбесіне ортақ бөлімімен бөлген кезде өздеріне тиесілі еншісілері. Соныменен енді осы жерден ары қарай кішкене өрнегімізді ықшамдап реттеп жіберсек, біз келесі x квадрат қосылған 3x минус 4 тең 0 деген өрнекті алдық. Біз алдымен білеміз нөлдерін тауып алу керек. Енді бұл жерде бөлшектің бөліміндегі өрнекті нөлге теңестіруге болмайды. Ол туралы жоғарыда жазып қойдық. Енді бөлшектің алымындағы өрнекті нөлге теңестіріп, соның нөлдерін тауып алайық алдыменен. Соныменен бізде берілген теңсіздіктеріңіздің нөлдері минус 4 пен 1 болады екен. Енді осы минус 4, 1 және жоғарыдағы минус 3 пен минус 1 бәрін бір сан түзуінің бойына салып алайық. Енді қайсы нүктелерді аламыз? Әрине минус 1 мен минус 3-ті алмаймыз анықтау облысы бойынша. Жаңағы минус 4 пен 1-ді аламыз. Өйткені бізде теңсіздігімізде қатаңдық белгі бар, теңдік белгі бар. Соныменен таңбаларды анықтаймыз ары қарай. Ол үшін берілген теңсіздігіміздің орнына минус 4-тің сол жағында не бар еді? Минус 5 бар мысалы, соны қойып көреміз. Одан кейін минус 3 пен минус 4-тің арасында не бар? Минус 2, 3,5 бар. Минус 1 мен минус 3-тің арасында минус 2 бар. Соларды қойып көреміз. Минус 1 мен 1-дің арасында 0 бар мысалы, соны қойып көріңіздер. Бірден үлкен кез келген бір санды қойып көріңіздер. Сонымен таңбалары анықталады. Ары қарай сіздерге керек минус аралық, өйткені нөлден кіші немесе тең деген. Енді осы минус аралықты жинақтап жауабын жазып қоямыз. Қай жерде тік жақша, қай жерде жай жақша екенін көріп отырған шығарсыздар. Әрине қарамен боялған жағында бізде тік жақша болады. Ақпенен тұрған, яғни боялмаған жерде жай жақша болады. Сонымен келесі 19-да 16-шы есеп функциялары беріліпті да, осы x айнымасының қандай мәндерінде теріс емес мәндері қабылдайды дейді. Теріс емес мән деген сөз нөлді қабылдауына болады деген сөз. Өйткені нөл теріс санға жатпайды. Және теріс емес нөл, нөл бар, тағы қандай нәрсе бар? Нөлден үлкен сандар бар деген сөзі. Яғни біз теңсіздігімізді нөлден үлкен немесе тең деп аламыз да, осы теңсіздікті шешсек болды. Бөлшектің бөлімі нөлге тең болмау керек. Сонымен біз x-іміз 4-ке және минус 2-ке тең болмау керек деген сөз. Ары қарай келесі қадамда не болады? Бөлшектің алымындағы өрнектің нөлін табамыз. Көбейткіштерге жіктеп алдық тағы. Екі жақшаны жеке-жеке нөлге теңестіре саламыз. x-іміз минус 5 және 2-ге тең болып шыға келді. Ал бұл жерде x квадратымыз. Бұл жерде енді кез келген санның квадраты теріс сан болмайтынын білеміз, сондықтан бұл бос шейін. Енді екінші өрнекте бізде 2-ге тең болған жерден плюс минус түбір астында 2 шығатынын біліп отырсыздар. Енді жоғарыдағы анықталу облысы бойынша 2 сан бар және соңғы тауып алған түбіріміз бойынша 2 сан бар. Мінекей сарымен белгілеп қойдым. Осы сандарды бір сан түзуінің бойына саламыз.
Sonra keyin kaysını alamız, kaysını almayız. Her yine minus 2 mi 4 de almayız. Çünkü anıhtalı olgusunda bölçekin bölümü 0 olma olacak. Sosun kelesi 2 sanda alamız töbürü boyunca. Çünkü bizde kengsizliğimizde kenglik belgi var. Sonra men kettik ara qaray. Jogarqı berilgen özümüz algan örnekke qaraymızdağı tengsizlikke. Tañbalardı anıktaymız endi. Minus 2'nin sol jağında misal minus 3 bar. Minus 2 men 2'den 1'den arasında ne var? 1 bütün ondan 5'ti koyasanızdır. Minus 1 bütün ondan 5 degen siyaqtı. Sötüp, her kaysı aralıktağı tañbalardı jeke-jeke anıktap alamız. Şimdi bizge kanday aralık gerek? Erine plus aralıklar gerek. O bizde 3 yerde var eken. Osu 3 yer boyunca jıynaktap. Cevabımızı yazamız. Cevabın yazı barısında jaqşa degen närse, mañızdı närse. Bizde minus 2 meni tübir astındagı minus 2 jäne tübir astındagı 2 degen jerde gana 2 jağı tek jaqşa bolup, kalganın bärinde bizde jay jaqşalar. Sonra cevabımız nazarlarınızda. Келесі. Функциясы x айнымасының қандай мәндерінде оң мәндерді қабылдайды дейді. Жаңа бізге теріс емес мәндер деді. Енді мен жерде оң мәндер деп тұр. Демек бұл жерде нөлді алмаймыз деген сөз. Сөздің мағынасын жақсылап ажыратып алыңыздар балалар. Оң мәндер деген санның ішінде нөл деген сан жоқ. Нөл өйткені оң санға да теріс санға да жатпайды. Sonuçta bu yerde katandık yani kendik bilgi olmaydı. Ayırmaçlığı sol. Şimdi kendik bilgi birinci tengdiğimizde birinci fonksiyamızda tengsizlik boyunca alıp aldık endi. Şimdi dəl osını ar qaray jağı sıyaqtı şeşemiz. Bölçekin bölümü nol bulma gerek. Alımında görünüktü. Qay kezde x 1-ge teng bulma gerek eken sonda ya. Енді алымында көрнекті көбейткішке жіктей салайық. Әрине 9 бен 1-дің айырмасынан 8-ді тауып алуға болады. Сонымен әрбір жақшан жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. 0-дерін анықтаймыз. Сонымен бізде плюс минус 3 және әрине кез келген санның квадрат теріс сан болмайды. Сондықтан минус 1-ден бос шығын. San tüzüğünün boyunun bizde joğarıdağı 0, 1, jene, plus, minus 3 degen sandardı belgilep salıp alamız. Ay, 1 eken koy. Şimdi minus 3'ten sol jağında ne var edi? Bärlik teğinde 0'lerde almayınız. He? Bu yerde teğindik belgi yok. Minus 4'te oranına koyup görünüzdür. Bunda berilgen tengdeuge tengsizlikke. Sonra ar qaray tañbalar anıktaldı. Tañbalar anıktalğanın keyin sizge qaysı kerek? Plus tañbalar kerek. Demek minus eksizlikte minus 3'ke deyin. 3'ten plus eksizlikke deyin. Barlıq jerde de jay jaqşa menen. Келесі 19-да 18-ні жесеп, төмендегі теңсіздіктерді интервалдар әдісімен шешу керек екен. Енді интервалдар әдісімізді жаңадан бері шешіп келеатқанымыз сол енді негізінен интервал тәсілі ғой. Әрбір жақшаны жеке-жеке көбейткіштерге жіктеп алу керек бұл жерде де. Бөлшектің бөлімі ең алдымен анықталады. Міндетті түрде өйткені анықталу деген нәрсе ең маңызды. Бөлшектің бөлімінде көрнекті нөлге тең болмау керек. Демек бізде x-іміз 2-ге тең болмау, а минус 2-ге және 5-ге тең болмау керек деген сөз. Сонымен ары қарай алымында көрнекке кетейік. Алымындағы екінші жақша бізге дайын тұр. Демек бірінші жақшаны көбейткішке жіктеу керек. 8 ана жерде 7. Енді осылай 7 мен 8 жаңағы сияқты бағана бір жерде қайта 8 бен 9 келді. Міндетті түрде біреуі сол үлкен сандағы, екіншісі 1 болады. Болды. Және үлкен санның алдына қандай таңба қоясың деген кезде ортада тұрған мысалы 7x деп тұр ғой, соның алдында қандай таңба тұр? Сол таңба үлкеннің алдына қойылады. Бізде мысалы мына жерде қазір екі жақшаңыз x-8 бенен
Yani x plus 1 bulayım deyip durum. Şimdi tümürlerini anıqtab aldık. Şimdi osu boyunca, yani joğarıdağı anıqtalı oblısı boyunca x'an tümünde tümürü boyunca da x'an gana ekin 8, 2 boldu. 1 oğana gerek. 4 sandı 1 sandı tüzüğünün boyuna salıp alamız. Şimdi 4 oğu boyunca kaysını alamız, kaysını almayımız. Әрине минус 2 мен 5-ті алмаймыз анықтау облысы бойынша, иә? Бізде теңдік белгі бар, сондықтан 1 мен 8-ді, минус 1 мен 8-ді аламыз. Содан ары қарай келесі қадам не? Таңбаларды анықтау, әрине. Енді таңбаларды анықтауда кейбір балалар көп жағдайда жазып жіберіп жатады. Басында біреу минус шықты ма, онда ол келесі плюс сосын минус сосын плюс сосын минус болады деп кезектестіріп қоя береді. Енді сондай нәрседен сақ болыңыздар. Әрбір аралықта сандарды қойып, тексеріп көріп, сосын қойдыр. Өйткені бізде мен жерде қарап отырсаңыздар, минус 1 менен 5-тің арасында минус болып тұр. Және 5 пен 8-тің арасында тағы да минус болып тұр. Осындай жерлерде қателесесіздер. Содан ары қарай енді бізде таңбаларды анықтадық. Бізге қайсы аралықтар керек? Әрине, минус аралықтар керек. 3 аралық. Сол күйінше тек жақша қайда қойылады енді көріп тұрған шығарсыздар. Сонымен тек жақшаларымыз бойынша керекті жерлерімізді қойып жауабын жазып алдық. Сонымен міне осы біраз есептің бітісін шығардық. Ары қарай әрбір мен шығарған есептің соңында 2-ден 3-ден есептер қалды, тапсырмалар қалды. Мен әдейі сол бірінші біреуін ғана үлгеретінде шығарып беріп отырмын. Қалған тапсырмалардың бәрін өздеріңіз шығарып, өздеріңіз сынап көріңіздер. Қалған тапсырмалар сіздердің еншілеріңізге. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше, қош сау болыңыздар.